бәріңе сәлем өткен сабақта біз стептің әртүрлерімен таныстық оның алдындағы сабақта качты үйрендік енді бұл сабақта біз хип хоптың негізгі қимылдарын үйренеміз аздап теориядан қосып жіберейік хип хоп хип хоптың негізін қалаушылар және хип хоптың шыққан жері жетпісінші жылдар ол нью йоркте бронкисте құрылды оның негізін салушылар генри линк пен будда стрейдж бұл екі адам хип хоптағы негізгі қозғалыстардың негізін салған бүгін біз хип хопта олд мен танысамыз бірінші қозғалыс смерф деп аталады смурфикс сияқты бірақ смерф бұл қозғалыс қолмен алға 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 жасалады бұл қозғалысты біз качты қосамыз біздің үйренген басты кач ол тізелер төмен қарай болады айтып өткендей бәрлі қимылдарда кач болады қазір кач қосамыз шайқаймыз шайқаймыз әр кач үшін бір кач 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 окей ары Смёрфты өзіңіз қалағындай қалағандай тараптандыруға болады ең бастысы қач жасап үйрені керекпіз сәл ғана аздап бүкірейеміз артқа бүкірейеміз қайтып келеміз артқа бүркірейміз қайтып келеміз Қач, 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 қач жасаймыз оны 8 түрге де бөлуге де болады 4 ырғаққа да бөлге болады екі немесе бір ырғақпен жасауға болады бәрі екі 3, 4, бес 6, жеті сегіз тағы да бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз жарайды енді екіні көрейік сондай ақ екі рет болса сәйкесінше екі рет аяқпен кач аяқпен бір екі 3, 4, 5, 6, жеті сегіз Нандай болмау керек екі шотқа бөлесіз басында біз екі рет қақсақ қазір екі шотқа созамыз жақсы тағы да бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз окей енді төрт шотқа көтеріп көтерейік сондай ақ сәйкесінше аяқпен төрт рет катч жасаймыз жарай ма 2 екі үш бәр, екі үш төрт Бәр, екі үш төрт Бәр, екі үш төрт раз два три четыре окей тағы да екі үш төрт Бәр, екі үш төрт Бәр, екі үш төрт бір 3 4. төрт окей енді осы жерге степ қосып көрейік оңға степ солға степ окей степ кач естеріңізде ме тура солай бірақ бұл жерге тек кач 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 кач, кач қосылады кач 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 окей екі реттен жасап көрейік бір екі үш төрт бір екі үш төрт бір екі үш төрт, Бәр, екі, үш, төрт. Бәр, екі, үш, төрт бір екі үш төрт Окей. енді бір реттен бір екі үш төрт бір екі үш төрт окей okay. енді әртүрлі болу үшін смерф тек алға қарай жасалмайды егер сіз смерф жасап үйренсеңіз оны әртүрлі жасай аласыз шеткевверх Жоғарға. денеңіздің қозғалыс келетін кез келген жер артқа екі реттен екі реттен екі реттен екі реттен қай жерге ең бастысы маңыздысы кач жасау жай қимылдатудың қажеті жоқ ол қатып қалғандай болып көрінеді бұл хип хоп базасы емес кач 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 окей енді қозғалыс Смёрф деп аталады бұл олскулддағы негізгі алғашқы қозғалыс ал екінші қозғалыс преп деп аталады бұл қозғалыс басып өтіп кетеді оп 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 тағы да ауада тұрған аяқпен жай секіру аяқтың салмағын өзгертеміз егер сіз асырсаңыз егер асасаңыз. Олай осындай көрінеді бір сөзбен айтқанда аяқпен секіреміз оң аяғымыздың салмағын сол аяққа лақтырып секіреміз тиісінше дене сәл артқа кетеді оны жұмсақ етіп жасау үшін мұндай болып көрінбеу керек бұл сертпе сияқты болып көріну керек кач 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 қолдар міне все былай бәрі оңай катч болады окей оны енді әр тараптандыруға тырысайық басқа жаққа ол осылай жүреді содан кейін аяғыңызды күрт өзгертіңіз ол қазір ауада салмақ оңнан солға қарай жүреді салмақты ауыстырыңыз қол пам Пам. сондай ақ біз ауада қозғалыс кезінде біз ыңғайлы жерлерге бағытты өзгерттік пам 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 тағы да жұмсақ әрі баяу жасап көрейік бір екі үш төрт бір екі үш төрт бір екі үш төрт бір екі үш төрт Окей. оны өз қалауыңыз бойынша әр тараптандыруға болады менің жасағанымды қайталау міндетті емес ең бастысы мына качты сақтау керек қоласыз бұрайсыз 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 тағы да 5, 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 Окей. Okay. Қозғалыс преп деп аталады. Бұл ол скулдағы мектептегі екінші қимыл. Енді Смёрфты еске түсірейік, аздап қимыл қосайық. Кач, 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 кач. Кач, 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 кач. Тағы да подчет бір екі үш төрт бес 6, жеті сегіз баяу бір екі үш төрт бес 6, жеті сегіз тағы да бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз бұл екі қимыл смерф пен преп деп аталады үйге тапсырма әр кач үшін негізгі қозғалыс үшін жарты сағаттан жасау. 10-15 минуттан кат жасаймыз. 10-15 минуттан жасаймыз. Әр тараптандырамыз. Ол жайдан бірде де сағат жасаңыз деп жақсы болады. Әр тараптанда жасау Ең бастысы музыкада қосу. Оғанда екінші қимылды 10-15 минуттан жасаймыз. Жарты сағаттан жасауға да болады. ә, айнаның алдында тұрасыз қайталаймыз ең бастысы музыка қосу осымен бүгінге осы сау болыңыздар